Алматыда әйелдер қоғамдастықтарының белсенділері гендерлік теңдік мәселесін мәдениет саласынан бастауды ұсынды. Мегаполистің нәзік жандылары бұл уәждерін халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында өткізген жиында айтып, қоғамдағы әйелдің рөлі мен міндетіндегі түйткілді тұстарын айтарлықтай көп екен алға тартты. Әйел затының жаны киноиндустрия, әдебиет, сурет, өнер секілді шығармашылық мамандықтарға жақын болғандықтан гендерлік теңдікте алғашқы қадам мәдениет саласынан бастау болса, қыз-келіншектердің қоғамдағы орны бір сатыға көтерілуге мүмкіндік тумақ, дейді бастамашылар. Но не секрет, что женщине творчество тяжелее. Әйел адамдарға өнер жолы ауыр екен рас. Себебі нәзік жандылар өнердегі шығармашылық пен тұрмыстағы күйбелең тіршілікті бірге алып жүру қажет. Ал ер кісілерге бұл жағы оңайға соғады. Әйелдер мәселесін көтеріп жүрген мегаполистің белгілі қызметтегі нәзік жандылары бүгін осы тақырып төңірегіндегі толғанысы көп мәселелердің түйінін мәдениет саласымен байланыстыра шешуді көздеп отыр. Жиынға қатысқан медицина мамандары, журналистер, блогерлер мен өнер жұлдыздары сонда мемлекеттік ұйым қызметкерлері әйелдер мен жас қыздардың құқықтары жиі тапталып, тіпті кейбіреулерінің оны қалыпты жағдай ретінде қабылдайтынын да алға тартты. Белсенділердің пікірінше гендерлік теңдік қоғамдағы осындай келеңсіздіктерді жоюға мүмкіндік бермек. Шындығында қоғам гендерлік теңдіктің не екенін дұрыс түсінбейді. Бұл бөтен сөз мәдениетімізге жат нәрсе деп ойлайды. Гендерлік теңдік ерлер мен әйелдердің қоғамдағы кез келген салаға толыққанды тең дәрежеде қатысуы. Ол адамдардың өміріндегі экология, мәдениет, адам құқығы, зорлық-зомбылықтан қорғау секілді түрлі салалар болып табылады. Ел экономикасының жақсаруында ғылымның орны ерекше. Алайда Қазақстанның мұнай мен металлургия саласын өрге сүйреу үшін ғылым жолында олқылықтар жоқ емес. Бұл туралы Ұлттық ғылым академиясының жалпы жиналысының сессиясында айтылды. Жиын алдымен 2019 жылға қорытынды жасалып, атқарылған істер айтылды. Атап айтқанда академия ұжымы екі бірдей марапатқа ие болды. Біз мұнай мен металлургия саласына ден қойымызға жет. Бүгінде елімізде мұнайдың 75% ғана өңделсе, ал ақышта 95%-ға дейін өңделеді. Біз осы көрсеткішке жетіп, мұнай мен газды қайта өңдеу саласындағы ғылыми зерттеулерді дамытуымызға жет. Осы орайда алдағы уақытта 3 полимерлі шаруашылық ашылады. Дегенмен эксперимент жасайтын шағын цехтің жоқтығы ғылымдарға қолбайлау болып отыр. Қазіргі үлкен мәселе абайда жаңа жатану. Ел президенті Абай және 21-ші ғасырда деген мақаласында осы мәселеге ерекше назар аударды. Сондықтан Абайды жаңа жатанудың ең басты дүниесі Абай бүкіл әлемдік адамзатты құндылықтарға қалай қарады деген төңіректе әңгіме қозғайтын уақыт жетті. Өйткені осы уақытқа дейін кезеңде әсіресе мына кеңестік идеологияның кезінде Абайды тек қана ұлттық ақыл ретінде, қазақ қоғамының мұңзарын айтқан адам ретінде, ақын ретінде ғана танып келді.